Австралиялық полицейлер құны 38 миллион долларлық есірткі затын тәркіледі. Металамфетаминнің үлкен партиясы жаңа оңтүстік Уэльс штатындағы жасырын зертханадан табылды. Бұдан бөлек ол жерден есірткі жасауға қажетті түрлі химиялық заттар мен құрылғылар анықталды. Құзырлы органдар осы іске қатысты болуы мүмкін деген күдікпен 38 жастағы ер адамды қамауға алды. Тәртіп сақшылары оны жергілікті қонақ үйлердің бірінен ұстаған.